Даңқын қайда төскірлеген 200 мың әскерменен 6 ай бойы кіп-кішкентай отырарды ала алмау, 6 ай бойы отырардың осал тұсын таба алмау. Ойы тауыл, сезім аспан, тек жеңіспен көзін ашқан менің алғыр ұрпағымның сүйегіне зор таңба, намысыма сат түсті мына сенің арқаңда. Деп Шыңғысхан Шағатайға оқты көзін қадады. Осы өкініш мені де өртеп барады. Отырардың бақытына орнаған, болар бәлкім алдырмай тұр зор қамал. Бірақ әке, жүргенім жоқ аянып. Қанша үмітім жел құшты, қанша әскерім жер құшты. Дала жатыр қызыл қанға боялып. Егер бүкпей баяндасам шындықты, рухы өр, тәні бекем. Бұл бір қайсар халық екен, тірліктен де артық қойған бірлікті. Жүрегінде ыза табы қалмағандай бір мысқал. Шалалаусың, деп жымиды Шыңғысхан. Сақталмау мүмкін емес ертеңде. Сен 9-ға келгенде, ұлу жылы Үктайдың тойында, оқ өтпейтін алып батыр жайында, ертек айтқам оңашалап өзіңе. Сол ертекті неге алмадың пайымға? Кешір әке, балалық ба, серсіздік пе, шалалық ба, тек нобай ғана қапты ойымда. Есің кетсе, естіге кіріп тарсың. Ең бассын ұмытқансың. Деп Шыңғысхан ызбарлана тіл қатты. Әр сөзінде атан түйе қайсардай зіл жатты. Жә, ендеше түсірейін есіңе. Жомарт аңқау сайын дала төсінде сан мың әскер жеңбеген өр алыпты, бірақ адам табанына салыпты. Әлгі алыптың кеудесінде бармақтай оқ өтетін осал жері болыпты. Даңқ кімнің күліп тұрса басында, сатқындықта бұғып жүрмек қасында. Айлакержан соны жазбай таныпты. Қай кезде де айла кескен нарықты. Жақын барып үңілместен жауына, шығам деме, ұлым жеңіс тауына. Адам аз ба күшке сеніп адасқан. Жауың мықты, бұған сірә таласпан. Әр мықтының осал жері болмай ма? Болса қайсы, оған бастар жол қайда? Ал бұл сұрақ, бар кез сенің жүру керек басыңда. Менің күлі жеңісімнің құпиясы осында. Көңілінен күрт серпіліп наласы. Ұқтым әке, деп жымиды баласы. 6 ай бойы ерлік салтқа төрін берген отырар. 6 ай бойғы алапатта жеңілмеген отырар. 6 ақ күнде жермен жексен қирады. Ақыл ойын жалындатқан, өнер ғылым шамын жаққан ұлы қала Азияның маңдайына сыймады. 3 күннен соң 2 адамды Шыңғысханға алып келді. Оның бірі атаңызға айналған 6 ай бойы отырарды апшығам деп арпалысқан қайраннан отырардың қайратты хан еді. Екіншісі қара мұрты қара түнде қаққан қара қанатын, Шағатайға отырардың қақпасын ашып берген қара шоқы болатын. Шыңғысхан ұзақ үнсіз ойланып: «Я Қайырхан, рух ердің өзегі ғой. Жігіттерім жеңгенімен тәніңді, жеңе алмапты жаныңды. Ал мына бір сатқынды Құдай саған қайдан ғана тап қылды? Ерлігіңе осы болсын сыйлығым. Саған қайдан бұл сатқының билігін. Бұл баланың әкесі бар Нартекті. Адам еді елге сыйлы зиялы, адам еді адал ұшқыр қиялы. Әкесі үшін перзентіне сеніп ем, сатқын болып шықты мына тұяғы. Оны ойласам, от жүрегім қан болар. Сенімме содан түскен таңба бар. Мақыл көрсең, әкесін бұл сатқынның осырығы алдырғаның жөн болар. Келді мәлде жауыннан сыр тартықса, Шыңғыс басын изеді оған үнсіз. Біраздан соң қаба сақал қарт кісі екеуіне қарсы қарап тұрды үнсіз. Қайыр айтты: «Жылан туса жыланнан, құлан туса құланнан таңданатын түкте жоқ, бірақ жылан қалай туды қыраннан?» Қария айтты: «Сыйлы басым қуарды. Жария етіп жалғанымды, менің қыран болғанымды заман бүгін өтірікке шығарды. Әділі сол, көнбе мейлің, көнбейлің. Әр адамы қиындаған, адал өлім бұйырмаған. Менен сорлы жан бар десең сенбеймін. Ең негізгі кінә әрине өзімде. Бұл баланы жаңа туған кезінде перзентіні тұсаған жан мұратын, Афрасияптың ар жағында тұратын нағашысы бауырына басқанды. Қателігім осы арадан басталды. Кіндік кескен өлкесінің сорына ер жеткен соң қайта келді қолыма. Бөренені жарып шыққан сынадай, бабалардан бізге жеткен, құлақтыны іздеп өткен өсиет бар мынадай. Әр нәресте қашан есі кіргенше, жер қадырын, ел қадырын, ең бастысы тіл қадырын білгенше, алғашқы әнтек қылығына өзі ұялып күлгенше,
көтергенше балаң ойдың желкенін, қинаса да қиқар соқпақ қиыс жол, өзі туған қасиетті өлкенің ауасымен демалуға тиісті ол. Мен осынау борышыма әкелік, нем құрайды қарадым да, кінәлі боп аралдында, жібердім зор орын толмас қателік. Міне төрім бірігіп тұр көрме, көрінетін бетім бар ма еліме? Мына сатқын перзентіме қосақтап, өлтіруге міндеттісің мені де. Қайыр айтты. Қоштасар келді күн. Азбан шыңғыс ел тарихын қорладау, ойлап тұрсам енді бәрі арманау. Отырардың жан қиярлық ерлігін жыр ететін әттең ақын қалмады. Шыңғыс